Көзіңді жұм. Бір сәтке ғана көзіңді жұм. Енді жайлап аш. Айналаңа қара. Бәрі қалыпты сияқты ма? Бәрі шынайы, түсінікті, тұрақты сияқты көрінеді. Сен көріп тұрған әлем нақты, анық, өзгермейтіндей сезіледі. Бірақ егер мен саған бір шындық айтсам ше, сенің көзің сені алдап жатыр. Аздап қана емес, әр секунд сайын сен байқамайтын деңгейде. Сіздермен бірге бәрі бар арнаса, біраз уақыт үзілістен соң біз қайта оралдық. Бізді қолдап, барынша белсенді болсаңыздар, одан әрі ғажап бейнелерді ұсынатын боламыз. Ендеше кеттік. Сонымен көздеріміз бізді алдап отыр. Өйткені шындық мынада. Сенің көзің әлемді көрмейді. Ол тек жарықты қабылдайды. Ұсақ-ұсақ ақпараттарды жинап, миыңа жібереді. Ал миың сол ақпараттан сен шындық деп ойлайтын әлеміңді жасайды. Дәл қазір сен көріп тұрған бейне сенің басыңның ішінде жасалып жатыр. Оның үстіне сен көріп тұрғанның бәрі төңкерілген. Я, бәрі төңкерілген. Әлем сенің көзіңе керісінше кіреді, ал миың оны үнсіз, әр секунд сайын түзетіп отырады. Сен байқамайсың, сен сезбейсің, бірақ ол тоқтамайды. Ал түстер ше? Сен қызыл, көк, жасыл деп көріп жүрген дүниелер шын мәнінде сыртта жоқ. Ол тек жарықтың толқындары. Ал сенің миың сол толқындарға мағына беріп, түстерге айналдырады. Яғни, сен көріп тұрған әлем нақты әлем емес. Ол сен үшін жасалған нұсқа ғана. Тағы бір қызығы, дәл қазір сенің алдыңда көрінбейтін нәрселер бар. Жасырын емес, жай ғана сен көре алмайсың. Себебі миың не маңызды екенін таңдап қалғанын елемейді. Ол ақпаратты сүзгіден өткізеді, өзгертіп, толықтырып, өзіне ыңғайлы шындықты жасайды. Сондықтан, егер сенің көзің шындықты толық көрсетпесе, егер миың көргеніңді өзгертіп отырса, онда сен дәл қазір не көріп тұрсың? Себебі шындықты тереңірек түсінген сайын бір нәрсе анық болады. Көру сену емес. Ал ең маңызды сұрақ, сен не көріп тұрсың емес, сен нені көрмей тұрсың? Оны түсіну үшін біз одан да тереңге үңілуіміз керек. Сенің көзіңнің ішіне. Сонымен, сен бір нәрсені көргенде шын мәнінде не болады? Бұл өте қарапайым сияқты көрінеді. Көз салдың, көрдің. Бірақ осы қарапайым әрекеттің артында адам ағзасындағы ең күрделі процестердің бірі жатыр. Себебі сенің көзің өздігінен ештеңе көрмейді. Ол тек жарықты қабылдайды. Жарық көздің алдыңғы қабатынан өтеді. Кішкентай тесіктен кіріп, көздің ең ішкі қабатына жетеді. Ол қабат торлы қабық деп аталады. Міне, бәрі дәл осы жерден басталады. Торлы қабық жай ғана қабат емес. Ол тірі жүйе. Миллиондаған ұсақ жасушалардан тұратын өте күрделі құрылым. Сол жасушалардың бір бөлігі жарықты сезеді, ал екіншісі түстерді ажыратады. Олар бірге жұмыс істеп жарықты электр сигналдарға айналдырады. Я, сен көріп тұрғанның бәрі шын мәнінде электр. Сигналдар жүйке арқылы өте жоғары жылдамдықпен миға жеткізіледі. Көз бен миды байланыстыратын жүйке бар. Ол көру жүйкесі деп аталады. Оның ішінде миллионнан астам талшық бар. Әр секунд сайын сол талшықтар арқылы орасан көп ақпарат өтеді. Ал содан кейін ең басты жұмыс басталады. Ми іске қосылады. Ол сигналдарды қабылдайды, реттейді, салыстырады, түсіндіреді. Және бір бейне құрастырады. Бірақ бұл бейне нақты көшірме емес. Ол өңделген нұсқа. Себебі ми тек ақпаратты жеткізбейді. Оны өзгертіп, өзіне ыңғайлы етіп береді. Яғни сен көріп тұрған нәрсе шикі шындық емес. Ол сүзгіден өткен, түзетілген, қайта құрастырылған бейне. Оның бәрі көз ілеспес жылдамдықпен жүреді. Бір секундтың ішінде сен оны сезбейсің, байқамайсың, ойланбайсың да. Бірақ ол тоқтамайды. Әр қараған сайын, әр оқыған сайын, әр танысқан сайын осы процесс қайталанады. Демек көріп тұрғаның
көздің емес, мидың жұмысы. Және бұл бәрін өзгертеді. Себебі егер миың көргеніңді жасап отырса, онда ол оны өзгерте де алады, жасыра да алады, бұрмалай да алады, тіпті жоқ нәрсені де көрсете алады. Сондықтан біз енді тек көз туралы айтып тұрған жоқпыз, біз қабылдау туралы айтып отырмыз. Яғни сен әлемді қалай көресің, ол тек көзге емес, миыңның қалай жұмыс істейтініне байланысты. Және осыны түсінген кезде бір нәрсе анық болады. Сенің көру қабілетің жай ғана пассив процесс емес. Ол белсенді жүйе, үнемі жұмыс істеп тұратын, үнемі өзгеріп отыратын, шындықты қайта жасайтын жүйе. Бірақ бұл тек бастамасы ғана. Себебі сенің көзіңнің мүмкіндігі сен ойлағаннан әлде қайда жоғары. Сонымен, сенің көзіңнің мүмкіндігі қаншалықты күшті? Сырттай қарағанда, ол кішкентай ғана орган сияқты. Нәзік, қарапайым, ерекше ештеңесі жоқ сияқты көрінуі мүмкін. Бірақ шын мәнінде, сенің көзің табиғат жасаған ең күрделі жүйелердің бірі. Ол кез келген камерадан да қуатты, кез келген технологиядан да дәл. Және біз толық түсініп бітпеген деңгейде күрделі. Егер сенің көзің камера болса, оның сапасы шамамен 576 мегапиксель болар еді. Бір сәт ойланып көр. Қазіргі ең мықты камералардың өзі бұл деңгейге жақындай алмайды. Ал сен бұл мүмкіндікті күн сайын қолданасың, бірақ байқамайсың. Ал бұл тек бастамасы ғана. Сенің көзің шамамен 10 миллион түрлі түсті ажырата алады. Қарапайым көк аспан деп көретін нәрсең шын мәнінде сансыз реңктердің қосындысы. Өте нәзік айырмашылықтар, көзге көрінбейтін деңгейдегі өзгерістер. Бәрін сенің миың бірден ажыратады. Ал сен жай ғана қарап тұрмын деп ойлайсың. Бірақ дәл сол сәтте көзің тоқтаусыз қозғалыста болады. Өте жылдам. Көзді қозғалтып тұратын бұлшықеттер адам ағзасындағы ең жылдам бұлшықеттердің бірі. Олар назарды ауыстырады, фокусты өзгертіп отырады, қозғалысты қадағалайды бір сәттің ішінде. Күн сайын сенің көзің шамамен 100 мыңға жуық қозғалыс жасайды. Ұсақ, жылдам, байқалмайтын қозғалыстар. Көз бір нүктеден екінші нүктеге секіріп, әлемнің толық бейнесін құрастырады. Ал миың сол қозғалысты жасырып, саған бір қалыпты, тұрақты көрініс береді. Сен ештеңе қозғалып жатқанын байқамайсың. Бірақ шын мәнінде бәрі қозғалыста. Сен оқып отырған кезде көзің әр әріпке секіріп, миллисекундтар ішінде ақпарат жинайды. Сен біреудің бетіне қарағанда, көзің оны толық сканерлейді, ұсақ бөлшектерін талдайды, эмоциясын таниды. Барлығы 1 секундқа жетпейтін уақытта болады. Осы кезде сенің көзіңнен миға орасан көп ақпарат ағып жатады. Жарық, түс, тереңдік, қозғалыс бәрі бір уақытта өңделеді. Кейбір есептер бойынша сенің көру жүйең сағатына 10-даған мың ақпарат бөлшектерін өңдейді. Бірақ сен оны сезбейсің, шаршамайсың, ойланбайсың, тек көресің. Тағы бір маңызды нәрсе, сенің көзің миыңнан бөлек орган емес, ол мидың жалғасы. Көздің ішкі қабаты дәл ми сияқты жүйке тінінен тұрады. Яғни, сенің көзің сыртқа шыққан миыңның бір бөлігі. Көру жай физикалық процесс емес. Ол нейрондық, когнитивтік терең жүйе. Бірақ осының бәріне қарамастан, сенің көзің мінсіз емес. Керісінше, ол үнемі қателеседі. Кішкентай қателіктер, бос жерлер, жетіспейтін ақпарат болады. Ал миың сол қателіктерді түзеп, толық сурет жасап береді. Себебі сенің көру жүйеңнің мақсаты шындықты дәл көрсету емес, ол өмір сүруге көмектесу. Миың бәрін көрсетпейді, ол маңыздысын ғана көрсетеді. Қалғанын елемейді. Сондықтан сен қаншалықты анық көріп тұрмын деп ойласаң да, сен тек шындықтың бір бөлігін ғана көріп тұрсың. Толық емес, шектеулі, миың жасаған нұсқасын. Ал ең қызығы, дәл қазір сенің көзің бір нәрсені жасырып тұр. Сен оны байқамайсың. Бірақ ол бар. Себебі дәл осы сәтте сенің көруіңде бір бос орын бар. Дәл қазір сенің көруіңде бір бос орын бар. Ол алыс емес, жасырын емес, дәл алдыңда. Бірақ сен оны көре алмайсың.
себебі ол көрінбейтін нәрсе емес, оны сенің миың жасырып отыр. Әр адамның көзінде соқыр нүкте бар. Бұл сенің көруің мүлдем жоқ аймақ. Сол жерде жарық жоқ, түс жоқ, ешқандай бейне жоқ, тек бос кеңістік. Бұл нүкте көздің ішінде, көру жүйкесі қосылатын жерде орналасқан. Ал дәл сол жерде жарықты қабылдайтын жасушалар болмайды. Яғни, сен көріп тұрған әлемнің ішінде кішкентай тесік бар. Бірақ сен оны байқамайсың. Неге? Себебі сенің миың оны толтырып тастайды. Ол айналадағы ақпаратты алып, толық бейне жасайды. Саған бәрі дұрыс сияқты көрінеді, бірақ шын мәнінде бір бөлігі жоқ. Бұл өте маңызды нәрсе, себебі ол бір шындықты көрсетеді. Сенің миың шындықты жөндейді. Ол тек көрмейді, ол толықтырады, ол тек қабылдамайды, ол өзгертіп отырады. Бірақ бұл мұнымен бітпейді. Сенің миың тек бос орынды толтырмайды, ол алдын ала болжам жасайды. Яғни, сен көрмей тұрып, миың не көретініңді шамалап қояды. Ол сенің тәжірибеңе қарайды, бұрын көрген нәрселерге сүйенеді және ең ықтимал нұсқаны таңдайды. Сол себепті кейде сен шын мәнінде бар нәрсені емес, миың күткен нәрсені көресің. Бұл жерде бір қызық тәжірибе бар. Бір нүктеге қара. Жанындағы кішкентай белгіге назар аудар. Бір сәттен кейін сол белгі жоғалып кетеді. Бірақ ол шын мәнінде жоғалған жоқ. Сенің миың оны алып тастады. Өйткені ол маңызды емес деп шешті. Тағы бір мысал, қозғалмай тұрған сурет қозғалып жатқандай көрінуі мүмкін. Немесе бірде екі сызық әртүрлі ұзындықта сияқты көрінеді. Бұл сиқыр емес, бұл көздің қателігі де емес. Бұл миыңның жұмыс істеу тәсілі. Ол ақпаратты дәл жеткізуден бұрын оны түсінуге тырысады. Қарапайым етеді, мағына береді. Ал сол кезде кейде шындық бұрмаланады. Жоқ нәрсе пайда болады, бар нәрсе байқалмай қалады. Сондықтан сен бір нәрсеге қарағанда өзіңе сұрақ қойып көр. Мен шындықты көріп тұрмын ба, әлде миым жасаған нұсқасын ба? Себебі сенің көруің дәлдікке емес, түсініктілікке бағытталған. Сенің миың үшін ең бастысы бәрін дәл көрсету емес, бәрін тез түсіндіру. Ал кейде сол жылдамдық үшін шындықтың бір бөлігі құрбан болады. Сондықтан сен көріп тұрған нәрсе әрқашан толық шындық емес. Кейде ол өте шебер жасалған иллюзия. Бірақ бұл иллюзия бір күнде пайда болған жоқ. Ол миллиондаған жыл бойы қалыптасты. Бірақ бұл иллюзия бір күнде пайда болған жоқ. Ол миллиондаған жылға созылған өзгерістің нәтижесі. Адамдар пайда болмай тұрып, жануарлар қазіргі күйіне жетпей тұрып, тіпті құрлықта тіршілік толық қалыптаспай тұрып, көру қабілеті әлдеқашан бар еді. Шамамен 550 миллион жыл бұрын жердің ежелгі мұхиттарында ең алғашқы көру жүйелері пайда болды. Бірақ ол бүгінгі көз емес еді. Ешқандай форма жоқ, ешқандай анық бейне жоқ. Тек жарыққа сезімтал қарапайым жасушалар ғана болды. Сол алғашқы тіршілік иелері ештеңені көрмейтін. Олар тек бір нәрсені ажырата алатын. Жарық бар ма, жоқ па? Бірақ дәл сол қарапайым қабілет өмір мен өлімнің айырмашылығын шешті. Себебі жарықты сезіну қауіптен қашуға көмектесті. Жыртқыштан жасырынуға көмектесті. Азық табуға көмектесті. Яғни, көру тірі қалудың негізгі құралдарының біріне айналды. Уақыт өте келе бұл жүйе өзгере бастады. Алғашқы жасушалар жай ғана жарықты сезуден оның бағытын анықтауға көшті. Сосын олардың пішіні өзгерді. Кішкентай ойықтар пайда болды. Жарық белгілі бір бағытпен түсе бастады. Бұл үлкен қадам еді. Себебі тіршілік иесі енді жарықтың қай жақтан келгенін сезе алады. Кейінірек бұл құрылым одан әрі күрделене түсті. Жарықты жинайтын, бағыттайтын алғашқы линзаға ұқсас бөліктер пайда болды. Осы кезде көру алғаш рет бейне қалыптастыра бастады. Әлі анық емес, әлі бұлыңғыр, бірақ қозғалысты форманы кеңістікті ажыратуға жеткілікті болды. Ал бұл эволюцияны жылдамдатты. Себебі жақсы көретін тіршілік иелері ұзақ өмір сүрді. Олар жылдам бейімделді, тез шешім қабылдады және тірі қалды. Көру артықшылыққа айналды.
ал артықшылығы барлар эволюцияда алға шықты. Осылайша миллиондаған жыл бойы көз дамып отырды. Әртүрлі тіршілік иелері әртүрлі көру қабілетін дамытты. Кейбірі қараңғыда көруге бейімделді, кейбірі жарықта, кейбірі қозғалысты жақсы байқайды. Ал кейбірі өте ұсақ детальдарды көреді. Яғни көру бір ғана жүйе емес, ол әртүрлі ортаға бейімделген көптеген нұсқалардың жиынтығы. Ақырында ұзақ уақыт өткеннен кейін адам көзі пайда болды. Өте күрделі, өте сезімтал, өте дәл жүйе. Ол тек жарықты ғана емес, мағынаны да түсінеді. Ол тек форманы ғана емес, эмоцияны да ажыратады. Ол тек объектіні ғана емес, оның мәнін сезеді. Бірақ осының бәріне қарамастан, сенің көзің мінсіз емес. Себебі ол ең жақсы болу үшін жасалған жоқ. Ол бейімделудің нәтижесі. Яғни, уақыт өте келе өзгеріп, тірі қалуға көмектесетін деңгейге жеткен жүйе. Сондықтан оның ішінде әлсіз тұстар бар, қателіктер бар, иллюзиялар бар. Себебі ол шындықты толық көрсетуге емес, тірі қалуға бағытталған. Демек, сен көріп тұрған әрбір нәрсе жай ғана қазіргі сәт емес. Ол жарты миллиард жылдан астам уақыт бойы қалыптасқан жүйенің нәтижесі. Және ең қызығы, осы уақыттың бәріне қарамастан, ғылым әлі де сенің көзің туралы жаңа нәрселерді ашып жатыр. Себебі сенің көзің әлі де біз толық түсінбеген таңғажайып мүмкіндіктерге ие. Осы уақытқа дейін сен көп нәрсені түсіндің, бірақ сенің көзің туралы әлі де таң қалдыратын шындықтар бар. Қарапайым сияқты көрінетін, бірақ тереңірек қарасаң, мүлде басқа мағына беретін нәрселер. Мысалы, сен көзіңді жыпылықтатсаң, оны арнайы ойламайсың, басқармайсың, ол өздігінен болады. Тағы да. Әр бірнеше секунд сайын сенің көруің толық өшеді. Қараңғылық, толық үзіліс. Бірақ сен оны байқамайсың. Себебі миың сол сәтті өшіріп тастайды. Ол қараңғылықты көрсетпейді. Орнына үздіксіз бейне береді. Сондықтан сен үшін бәрі бір қалып сияқты көрінеді. Бірақ шындығында сенің көруің үнемі өшіп, қайта қосылып жатыр. Жыл сайын сен шамамен 4-5 миллион рет жыпылықтатасың. Миллиондаған сәт сенің өміріңнен өшіріліп кетеді. Бірақ сен оны сезбей де қаласың. Тағы бір қызық нәрсе, сенің көзің жарыққа өте сезімтал. Толық қараңғылыққа жақын жағдайда. Адам көзі өте әлсіз жарықты да ұстай алады. Мысалы, алыс қашықтықтағы кішкентай жарықта. Бір ғана шам, қараңғы кеңістікте және сенің көзің оны таба алады. Бірақ сонымен қатар сенің көруің өте шектеулі. Себебі сен көріп тұрған барлық түстер тек 3 негізгі сигналдан тұрады. Қызыл, көк, жасыл. Бар болғаны осы. Бірақ осы 3 сигналдан сенің миың миллиондаған реңк жасайды. Күннің батуы, аспанның түсі, теңіздің толқыны, адамдардың жүзі. Бәрі осы 3 түстің комбинациясы ғана. Қарапайым нәрседен өте күрделі әлем құралады. Тағы бір маңызды нәрсе, сенің көзің қозғалғанда ол тегіс қозғалмайды. Ол секіреді бір нүктеден екіншісіне, өте жылдам. Бұл қозғалыстарды сен көрмейсің, себебі миың оларды жасырады. Ол тек соңғы нәтижені көрсетеді. Сондықтан сен әлемді тұрақты деп қабылдайсың, ал шын мәнінде сенің көруің үздіксіз қозғалыс. Тағы бір қызық нәрсе, сен бәрін көрмейсің. Қарап тұрсаң да бәрін байқамайсың. Себебі миың ақпаратты сүзгіден өткізеді. Мысалы, адамдар көп жерде сен барлық адамды байқамайсың. Тек назар аударғаныңды ғана көресің. Қалғаны фонға айналады. Жоқ сияқты болады. Бұл миыңның қорғау механизмі. Себебі барлық ақпаратты бірдей қабылдау мүмкін емес. Сондықтан миың маңыздысын қалдырып, қалғанын алып тастайды. Тағы бір маңызды нәрсе, сенің көруің эмоцияға байланысты. Бір жер, бір күні әдемі көрінеді, ал басқа күні жай ғана бос. Бір адам бірде жақын көрінеді, бірде бөтен. Себебі өзгерген әлем емес, сенің ішкі күйің. Яғни, көру тек көздің жұмысы емес, ол сенің сезіміңмен, ойыңмен,
тәжірибеңмен байланысты. Сен тек көрмейсің, сен қабылдайсың, сен түсіндіресің, сен мағына бересің. Және осының бәріне қарамастан, ғылым әлі де сенің көзің туралы жаңа нәрселерді ашып жатыр. Себебі бұл жүйе әлі толық зерттелмеген, әлі де құпиясы көп. Себебі қазір адамдар көру қабілетін табиғат шегінен асырып жатыр. Себебі қазір адамдар көру қабілетін табиғат берген деңгейден асырып жатыр. Миллиондаған жыл бойы көз баяу дамыды, табиғи жолмен, тек тірі қалуға жеткілікті деңгейге дейін. Бірақ бүгін бәрі өзгерді. Алғаш рет тарихта адам баласы тек эволюцияға тәуелді емес. Біз өзіміз көру қабілетін өзгерте бастадық. Оны кеңейттік, күшейттік және жаңа деңгейге шығарып жатырмыз. Және кейбір жаңалықтар шындыққа сену қиын болатын деңгейде. Болашақ сияқты, бірақ ол қазірдің өзінде бар. Мысалы, ғалымдар адамға мүлде жаңа түсті көруге мүмкіндік берді. Бұл жай ғана жаңа реңк емес. Бұл бұрын адам көзі ешқашан көрмеген түс. Олар көздегі нақты жасушаларды дәл басқару арқылы миға ерекше сигнал жіберді. Сол кезде ми бұрын ешқашан өңдемеген бейнені қабылдады. Яғни адам алғаш рет табиғатта жоқ нәрсені көрді. Бұл бізге бір маңызды нәрсені көрсетеді. Біздің көруіміз шектеулі. Біз тек белгілі бір диапазонды ғана көреміз. Ал оның сыртында біз байқамайтын, бірақ бар дүниелер өте көп. Себебі жарықтың өзі өте кең диапазонға ие. Бірақ сенің көзің соның кішкентай ғана бөлігін қабылдайды. Қалғанының бәрі сен үшін жоқ сияқты. Бірақ ол бар, және технология оны көре бастауға мүмкіндік беріп жатыр. Мысалы, арнайы линзалар арқылы адам инфрақызыл жарықты көре алады. Бұл бұрын мүлде мүмкін емес нәрсе еді. Енді қараңғыда да, жарықсыз жерде де сен пішіндерді ажырата аласың, қозғалысты көре аласың. Яғни, бұрын жасырын болған әлем біртіндеп ашылып жатыр. Ойланып көр, сен түнде жүріп бәрін көре аласың, тек көзің өзгерген үшін. Бұл фантастика емес, бұл қазіргі ғылым. Бірақ бұл да шек емес. Ғалымдар тек көзді ғана емес, миды да пайдаланып жатыр. Яғни көруді көз арқылы емес, тікелей ми арқылы жасауға болады. Арнайы құрылғылар сигналды тікелей миға жібереді. Көз мүлде жұмыс істемесе де, адам бейнені қабылдай алады. Бұл бұрын мүмкін емес деп саналған, ал қазір ол шындыққа айналып жатыр. Көру қабілетін жоғалтқан адамдар қайтадан жарықты сезе бастады. Қараңғылықтан кейін қайтадан көру, қайтадан әлемді сезіну мүмкін болып жатыр. Әрине, бұл технология әлі толық емес, бірақ ол өте жылдам дамып жатыр. Және бұл бір нәрсені білдіреді. Болашақта адам көруі мүлде басқа болады. Біз тек көріп қана қоймай, бұрын мүмкін емес нәрселерді көре бастаймыз. Көзге көрінбейтін дүниелерді байқаймыз. Табиғат қойған шектеулерді бұзамыз. Және жаңа деңгейге өтеміз. Ал осының бәрін түсінген кезде бір нәрсе анық болады. Сенің қазіргі көруің толық шындық емес, ол тек бір бөлігі. Шектеулі, қарапайым, тек өмір сүруге арналған нұсқа. Ал шын әлем әлде қайда кең, әлде қайда күрделі, және біз әлі оның бәрін көре алмаймыз. Ал осыны түсінген кезде сен енді тек көз туралы емес, шындықтың өзі туралы ойлана бастайсың. Ал осының бәрін түсінген кезде бір нәрсе өзгере бастайды. Себебі бұл енді тек көз туралы емес, бұл шындықтың өзі туралы. Ойланып көр, сен өміріңде көрген әрбір нәрсе, әрбір орын, әрбір адам, әрбір сәт ешқашан саған тікелей жеткен емес. Бір ретте ол әрқашан сүзгіден өтті, өңделді, қайта жасалды, сенің миыңның ішінде. Яғни сен шындық деп ойлайтын нәрсе нақты әлемнің өзі емес, ол сен үшін жасалған нұсқа. Жарықтың сигналдарынан, қарапайым ақпараттан сенің миың бір толық әлем құрастырады. Себебі миың бәрін бірдей көрсете алмайды. Бұл мүмкін емес. Ақпарат тым көп. Жарық, қозғалыс, дыбыс, кеңістік бәрі бір уақытта келеді. Сондықтан миың таңдайды. Не маңызды екенін, не маңызды емес екенін.
қалғанының бәрін алып тастайды. Сол үшін сен бәрін көріп тұрмын деп ойлайсың. Бірақ шын мәнінде тек бір бөлігін ғана көріп тұрсың. Ал түстер ше, біз оларды шынайы деп қабылдаймыз. Бірақ шындығында қызыл, көк, жасыл деген нәрсе жоқ. Тек жарықтың әртүрлі толқындары бар. Ал сенің миың сол толқындарға мағына беріп, оларды түске айналдырады. Яғни сен көріп тұрған түстер сенің миың жасаған нәрсе. Сол сияқты тереңдік, қашықтық, қозғалыс бәрі есептеледі. Бәрі интерпретация. Демек, сен әлемді тікелей көрмейсің. Сен өзіңе жасалған нұсқаны көресің. Бір жағынан бұл сәл қорқынышты сияқты. Бірақ екінші жағынан бұл керемет нәрсе. Себебі егер миың шындықты жасап отырса, онда ол оны өзгерте алады. Сенің қабылдауың тұрақты емес. Ол сенің көңіл күйіңе байланысты. Сенің тәжірибеңе байланысты. Сенің ойың мен сеніміңе байланысты. Бір жер бір күні әдемі көрінеді, ал басқа күні бос. Бір адам бірде жақын көрінсе, бірде бөтен. Неге? Себебі өзгерген әлем емес, сенің қабылдауың. Яғни көру тек көздің жұмысы емес. Ол сенің кім екеніңмен байланысты. Сенің ішкі күйіңмен, сенің өмірлік тәжірибеңмен. Сондықтан бір әлемде өмір сүріп жатқан екі адам екі түрлі шындықты көреді. Және осыны түсінген кезде бір нәрсе өзгереді. Сен көргеніңе күмәнмен қарай бастайсың. Сен түсінесің. Бұл толық шындық емес. Әрқашан одан да көп нәрсе бар. Көзге көрінбейтін, бірақ бар дүниелер. Сол кезде ең маңызды сұрақ өзгереді. Мен не көріп тұрмын емес, мен нені көрмей тұрмын. Бірақ осының бәріне қарамастан, сенің көзің саған бір ерекше нәрсе береді. Бірақ осының бәріне қарамастан, сенің көзің саған ерекше нәрсе береді. Я, сенің көруің толық емес. Кейде қателеседі, кейде алдайды. Бірақ соған қарамастан, ол саған ең маңызды нәрсені береді. Әлемді сезіну мүмкіндігін. Ойланып көр. Сенің өміріңдегі барлық естеліктер, барлық сәттер, барлық маңызды адамдар, бәрі сенің көзің арқылы өткен. Сен жақсы көретін адамдардың жүзін, олардың күлкісін, көзқарасын сен көру арқылы сезесің. Кейде бір сөз айтпай-ақ бәрін түсінесің. Себебі сен көрдің, сен табиғатты көресің. Аспанда күннің батуын, жарықты, және осының бәрі жай сурет емес. Ол сезім, ол тәжірибе, ол өмір. Я, сен көріп тұрған әлем толық шындық емес шығар. Бірақ ол сен үшін шынайы. Ол сенің ойыңды қалыптастырады. Ол сенің естеліктеріңді жасайды. Ол сенің өміріңді анықтайды. Себебі көру тек ақпарат алу емес. Бұл байланыс. Адамдармен байланыс. Әлеммен байланыс. Өз өміріңмен байланыс. Және мүмкін сенің көзіңнің ең үлкен күші оның қаншалықты дәл көретіні емес, оның саған өмірді қаншалықты терең сездіретіні. Себебі ешқандай технология, ешқандай құрылғы сенің жеке тәжірибеңді алмастыра алмайды. Сенің көргенің, сенің сезгенің, сенің есіңде қалғаның тек саған ғана тиесілі. Сондықтан келесіде көзіңді ашқанда жай ғана қарап қойма, шынымен көр. Ұсақ детальдарды байқа, жарықты байқап көр, айналадағы адамдарға қара. Себебі сенің көруің мінсіз болмаса да, ол ерекше, ол күшті, ол сирек мүмкіндік. Және оны бағалау тек сенің қолыңда. Ал енді осының бәрінен кейін бір ғана сұрақ қалады. Сен нені көруді таңдайсың? Егер бұл видео сенің әлемге деген көзқарасыңды сәл де болсын өзгертсе, бізге жазыл. Себебі ол тек бастамасы ғана. Келесі кездескенше, YouTube-тың қызығын бөліскенше достар.